Бүгін Қазақстан коммунистік халықтық партиясының өкілдері Түркістан қаласында партия дауысы акциясын ұйымдастырып, тұрғындарды мазалаған түрлі сауалдарға жауап берді. Партия белсенділері халықтық коммунистер фракциясының депутаттық сауалнамасын таратты. Жергілікті халықты мазалаған мәселелерге ден қойды. Қаланың орталық көшелерінде өткен шараға жергілікті тұрғындар да белсенді түрде қатысты. Мына халық көп жүретін жерді таңдап отырмыз. Сол халықтың мұқтажын осы үкіметке жеткізсек деген ойларымыз бар. Осы мәселе бойынша біз айына екі рет акция жүргізіп отырамыз. Осы халықтың жаңағы қолдауына ие боламыз деп ойлаймыз.